Барлығына сәлем достар, мына қорлаған жігітті көрдің бе? Тіпті көптеген иттер де одан жақсы өмір сүреді. Бұл адамға дәл ит секілді қарайды. Мойнына кісен тағып, торда ұстайды және жиіркенішті тағаммен қоректендіреді. Бұл байқұсқа бұл жерге неге келгенін енді ғана білуге тура келеді. Мына жігіт жымиып күліп жіберді. Түрлі адамдарға үлкен пайызбен несие берумен табыс табады. Бірақ бұл жасырын бизнесте қарыз алушылар ақшаны қайтарудан жиі бас тартады. Сондықтан Бартқа олардан пайда табудың ерекше әдісін ойлап табуға тура келді. Барт көп жылдар бойы жиені Дэнниді ит ретінде ұстайды. Бартқа жігіттің мойнындағы кісенді алып тастау жеткілікті. Кісенді қайта кигізсе болғаны тыныштала қалады. Дэнни торда отыр. Консерві банкаларынан арзан тамақ жейді және бір әріпті ғана оқи береді. Әсіресе оған пианино бейнеленген бет ұнайды. Бір күні Барт кезекті клиенттің кеңсесіне келеді. Онда бәрі Барттың жоспарына сай келмейді және оның адамдарын Дэннидің таспасын шешіп үлгермей тұрып, қарусыздандырады. Ашуланып Барт жиеніне шабуыл жасасын деп айқайлайды. Бірақ жігіт команданы түсінбейді. Алайда өмір сүріп жатқан несиегер Дэннидің кісенін алып тастап, босап шығады. Ол нағыз қырғынға ұшырайды. Барт Дэннидің мінез-құлқына риза емес. Оның көрінісінде ит әрдайым өз қожайынын қорғауы тиіс. Сондықтан ол алаңдатқыш батырманы қашықтықтан басу арқылы іске қосылатын шамның жаңа жүйесін ойлап табады. Қоймадағы кезекті шабуыл кезінде ол Дэнниді осы шаммен тастап кетеді де, одан көзін алмауға бұйрық береді. Ол қызыл түспен жанған соң, жігіт көрші бөлмеге кіріп келуі керек. Дэнни шамның жанында күтіп отыр. Бірақ оның артында нағыз пианино тұрған бір проблема бар. Ол оған қол сұққысы келеді. Бір кезде ол шыдамай, бір-екі пернені басады. Сол секундта қоймада қара көзілдірік киген бейтаныс ер адам жарияланады. Бұл пианиноны соқыр баптаушы болып шықты. Ол мейірімділікпен қарап, Дэннидің бос еместігін сұрайды. Өйткені көмектен бас тартпас еді. Қарт Дэнниге күтім жасап, оған аспапты қалай дұрыс ұстау керектігін айтып береді. Ол жігіттен рояль қақпағының астындағы сымдарды, пернені басуды сұрайды. Дэнни қуана келіседі. Ал соқыр пианист сымбатты аккорд алса тамаша қуанады. Бейтаныс адам Сэм болып көрінеді. Бірақ олардың әңгімесін үзеді. Меніңше әлде бір сілтеме естіп отырмын. Дэнни бөлмеге тым кеш жүгіргенде Барт және оның адамдары ағасы үйдің ашуын сабап тастады. Ол бірден жиенін торға тастауға бұйрық береді. Кенет Бартқа бір адам келеді. Бұл бірнеше күн бұрын Барт өмірімен қоштасатын компанияның White Security еді. Ол Дэннидің сол жерде ұйымдастырған шоуына қатты таңғалғанын және енді Бартқа тиісімді келісім ұсынғысы келетінін айтады. Олар айына бір рет ірі жекпе-жектер өткізетін жасырын ұрыс орталығына барады. White бір жекпе-жектегі жеңісі үшін чемпионды $500,000 күтеді дейді. Бірақ оның қарсыласы өлуге тиіс бір нюанс бар. Барт ұсынысқа өте қызығады және қашан бастауға болатынын бірден сұрайды. White оған сынақ жекпе-жегін өткізуді ұсынады. Қатарынан көп жекпе-жектерді ешкім жеңе алмайтын нағыз басшылармен күресуге тура келеді. Барт Дэннидің кісенін шешіп команда береді. Ал Барт соңғы 20 жылдағыдан бері бір минутта көп табыс тапқанына қуанады. Ол ерекше жақсы рухта болады. Тіпті Дэннидің не нәрсе қалайтынын да сұрайды. Ал жиені оған пианиноны қалайтынын айтады. Ол мазақтайды. Кенеттен көлік келіп соғады. Көліктен адамдар шығып машинаны тіреп атады. Ал мұның бәрін жақында Бартты қорлаған қарызгер бақылап отыр. Жүк көлігі мен машина кетіп бара жатқанда жараланған Дэнни шынақтан шығып, Сэмді кездестірген алғашқы таныс қоймаға қашады. Пианист орнында болады. Бірақ Дэнни онымен сөйлесіп үлгермейді. Ол көп қан жоғалтқандықтан талып қалады. Біраз уақыт өткеннен кейін Дэнни басқа біреудің төсегінде оянады. Ол бейтаныс жағдайдан қорқып, кереуеттің астына тығылады. Шуға Сэм келеді. Ол оған май мен джемі бар тосты ұсынады. Қарт Дэннидің 2 күн ұйықтап қалғанын және қорқып қалғанын, сондықтан одан ешқандай түсінік талап етпейтінін айтады. Бірнеше күн бойы Дэнни кереуеттің астында отырып, біреудің көзіне көрінуден қорқады. Бірақ бір күні ол қонақ бөлмесінен фортепианоның дыбыстарын естіп, бөлмеден шығып кетеді.
Кенет жігіт үйіне қайтып келіп, Сэм Викторияның өгей қызы қорқытады. Ол әкесінен сұрайды, олардың жаңа тұрғыны кім және ол немен айналысады. Қарт жігіттің музыканы жақсы көретінін, басқа ештеңе білмейтінін айтады. Біраздан соң Виктория Дэннидің бөлмесіне келіп, оған кішігірім синтезатор сыйлайды. Қыздың айтуынша, ол қаза тапқан әкесі Сэмнің ең жақсы досы болды. Ол қайтыс болғанда, Сэм анасымен қосылып, олар үйленді. Кейінірек ол да көлік апатынан қаза тапты. Виктория мен Сэм дастархан басында Дэнниді күтпестен кешкі асқа отырады. Бірақ жігіт күтпеген жерден қонақ үйге келіп жанына жайғасады. Виктория оған сорпа салады да, жігіттің қасықты пайдалана алмайтынын анықталады. Дэнни 2 аптадан бері 4 қабырғада отырғанда, Сэм оған серуендеуді ұсынады. Олар бірге Викторияны мектепке шығарып салады, ал кейін қарт жігітті супермаркетке апарып, жақсы азық-түлік таңдауды үйретеді. Олар үйіне қайта оралады да, Сэм Дэнниге тамақты қалай дұрыс дайындау керектігін көрсетеді. Қарт жігітке кастрюльді беруді сұрағанда, ол шкафтың есігінде отбасылық суреттерді байқайды. Ол мұңайып қалады. Сосын Сэм жігітке оның отбасы қайда екенін сұрайды. Дэнни ол жоқ деп жауап береді. Сен білуің керек, әр адамның отбасы бар. Кейінірек кешке Сэм ұйықтап жатқанда, Виктория Дэннидің бөлмесіне келіп, оны қонақ үйге апарады. Олар фортепианода отырады да, қыз оған нота үйретеді. Дэнни сол қолына арналған партияны тез меңгереді. Виктория оңшыл үшін партияны орындайды. Сэм дыбыстан оянып, музыка естіледі. Ол күледі, бірақ бөлмеден шықпайды. Уақыт өтіп күн өткен сайын Дэнни отбасының бір бөлігіне айналып кетеді. Олар бірге серуендеп, суретке түсіп, музыкамен айналысады. Бір күні кешке Виктория жігіттің бөлмесіне келіп, синтезаторда ойнайтын әуенді қайдан білетінін сұрайды. Оған біреу үйреткен шығар, бірақ Дэнни ештеңе есінде жоқ. Виктория кісенге ұмтылады да, жігіт күрт шеттеледі. Бірақ қыз талап етеді. Виктория мойнынан мойнын абайлап алып тастайды. Дэннидің көз алдында өткен өмірінен қорқынышты көріністер өтеді. Бірақ қыз оны өткенді босатып жіберу керек деп сендіреді де, оны тынышталдырады. Жаңа күннің таңы келді. Сэм Дэнниді жұмысқа алады. Сол жерде ол жігітке олардың нағыз үйі Нью-Йоркте қалғанын айтады. Және Виктория мектепті бітірген соң олардың қайтып оралатынын айтады. Бірақ олар Дэннисіз кеткісі келмейді, өйткені ол олардың отбасының бір бөлігіне айналды. Олар құшақтасып, Дэнни қуана келіседі. Содан кейін Сэм қаламақының жартысын Дэнниге береді де, оған ақша жұмсауды ұсынады. Жігіт кішігірім дүкенге барып, әлде бір заттарды алуға барады. Одан шығар жерде Барттың ағасының ассистенттерінің біріне соғылады. Ол өзінің сәтіне сене алмайды. Сенің ағаң Барт сені үшін қатты алаңдайды. Барттың тірі екені және дені сау екені анықталып, күні бойы өзінің сүйікті жиенін іздестіруде. Дэнни жігітке қайтып оралмайтынын түсіндіруге тырысады. Бірақ ол оны Барт пен оның компаниясы тыңдамаған жағдайда оның жаңа отбасына келетініне шантаж жасайды. Жігітті Бартқа алып келеді. Дэнни өзінің анасын білген бе деп сұрақ қояды. Барт таң қалады. Қашаннан бері ақымақ жиені мұндай нәрселерді қызықтыра бастады. Ол Дэнниді көшеде тауып алғанын және одан басқа балаға ешкімнің шаруасы болмағанын айтады. Барт ақшаны итаға кезекті жекпе-жекке апарады. Алайда бәрі жоспар бойынша жүрмейді. Жекпе-жек басталар алдында жігіт енді адамдарға зиян келтіргісі келмейтінін айтады. Барт оны жеңіске жеткен жағдайда жиеніне пианино сыйлайтындығымен шантаждауға тырысады. Бірақ ол бәрібір қарсы шығады. Сонда Барт шектен тыс шараларға барады. Сен өлесің дейді. Жекпе-жек басталады. Уайлд бірден мазасызданып наразылығын білдіреді. Оның қамқорлығындағы Барт тіпті соққылардан да көрсетпейді. Сонда ағасы қаруды алып төмен лақтырады. Бірақ Дэнни баяулап балтаны жау көтереді. Алайда бұл ойын-сауық жекпе-жегін қосуға көмектеспейді. Сол кезде Уайлд рингке тағы бірнеше бұзақыларды шығарады. Енді Дэнни оларға қарсы мүлдем бір жігіт күресіп жатыр. Қорғаныс жасамайды да, көп ұзамай ессіз күйде изенге шығады. Барт оған жеңілген жағдайда өлім күтетінін айқайлап айтады. Содан кейін Дэнни аяғына тік тұрады.
Ол жоғарғыдан қару-жарақ жауы түсірілсе де, барлық қарсыластармен бірден екіге бөлінеді. Бірақ өзінің басты қарсыласымен жалғыз қалған Дэнни кісі өлтіруге батылы бармайды. Бұл Бартты ашуландырады. Себебі жеңіс үшін төлемнің басты шарты қарсыластың өлімі ғой. Дэнни қайтадан торға лақтырады. Барт ашуланды. Өйткені оған адал ит құлақ аспады. Оның үстіне төлемі де үзілді. Сэм мен Виктория екеуі кешкі ас ішеді де, Дэннидің қайда кеткенін түсінбейді. Барт өз істері бойынша кеткенде, Дэнни торды өзінің жасаушысынан алып, ағасының мұрағатынан жас қызбен бірге құпия фотосуретін табады. Кейін ол ағасына өзіне өтірік айтқанын айтады. Бұл анасының суреті ғой. Сонда Барт анасының жезөкше болғанын және кішкентай кезінде қайтыс болғанын айтады. Келесі күні Барт көңілі толған Дэнниді кезекті шабуылға шақырады. Жолда олар отбасылар өздері мен Дэннидің еске алып отырып, бірге тұру керек деген әңгіме қозғайды. Бірақ жігіт қандай әсер беретінін ол білген жоқ. Жүргізуші басқаруды жоғалтады және машина аударылады. Дэнни шынақтан шығып, жақшасын шешіп, Сэмнің үйіне аттанады. Ол жаңа отбасына анасының суретін көрсетіп, ол туралы не білетінін айтады. Виктория Барттың қыздың өткені туралы сөзіне сенбейтінін айтады. Суретте ол музыка академиясының сыныбына өте ұқсас залда рояльдің артында отыр. Сипаттама бойынша Сэм бұл жерді танып, Дэннидің сол жаққа апарады. Онда ол суреттегі қызды білетін әйелмен сөйлеседі. Ол Дэннидің анасы керемет дарынды пианист болғанын, оның болашағы зор болғанын айтады. Бірақ бір күні ол із-түзсіз жоғалып кеткенін айтады. Оның ақшаға қатысты қиындықтары болғанын бәрі біледі, және ол біреумен жаман байланыста болды деп ойлайды. Әйел Динаға анасының тағы бір суретін береді де, ол өзінің балалық шағындағы жаңа көріністерді еске ала бастайды. Үйде Виктория суретті Дэннимен бірге қарайды. Ол жігітке суретті түсірген кезде анасының ойнағанын білуді ұсынады. Қыз лупаны алып, оның Моцарттың сонатасы екенін біледі. Ол Дэнниге арнаған шығарманы ойнайды, және жаңа естеліктер оны басып алады. Жігіт үйіне жаман адамдар келген кезде анасының оны шкафқа тығып қойғанын еске алады. Анам қорғануға тырысқан, бірақ келіспеушілігі үшін оны Дэннидің көз алдында өлтірген. Сэм үйге келгенде Виктория оған Дэннидің бәрін есіне алғанын және оларға қаладан тез арада кету керектігін, бірақ тым кеш екенін хабарлайды. Барт дүкендегі сатушыдан олардың мекен жайын, машинасын ғимарат маңына тартып алды. Дэнни Сэм мен Викторияны шкафқа қамап, оларға ақырын отыруды, ал өзі Барттың свитосымен шайқасуға аттанады. Қарсыластардың бірі Портса мен Дэннидің екі шотқа жазылады. Сонда Барт істің жаман екенін түсініп, әлдебір кунг-фу шебердің ғимаратына жібереді. Қатты төбелес басталады. Жауынгерлер бөтен пәтерлерде жүгіріп, өз жолында бәрін қиратады, бірақ ең күштісін анықтай алмайды. Ақыры Дэнни сәтті анықтап, қарсыласын итере алады. Ол терезеге тура ұшып барады, бірақ әйтсе де төтеп бере алмайды. Жігіт ішіндегі ернеу бар көлікке тура құлайды. Ағасы қару алып үйге барады. Баспалдықта ол Дэннимен бетпе-бет келіп, оның бәрін жоғалтқанын айтады. Ал егер әлде қайда байсалды болса, онда көп ақша алар еді ғой. Ағасы жігітке оқ атады. Бірақ Дэнни қашып пәтерлердің бірінің төбесінің үстіне тығылады. Осы кезде Барт Сэмнің пәтеріне басып кіріп, Дэннидің жаңа баспанасының креслодағы қарақшымен танысады. Дэнни изенге басып кіріп, Барттың алдынан шығады. Ол жігітке бұл зиялы үйдің өзі үшін емес екенін айтып мазақтайды. Оны паналаған адамдар оған бәрін берді, ал енді ол мұның бәрін бұзды. Оның бәрі де ит болғандықтан ондай өмірге жаратылмаған. Енді Бартты атуға тура келеді. Иттер тым көп қиындық туғызатын барлық қожайындар қалай істейді. Барт мұны істей алмайтынын мойындайды. Таспаны алып Дэннидің үйіне қайтадан бұрынғы өміріне қайтуға көндіреді. Оған лайық жалғыз адам. Дэнни басын иіп, оған табан тірейді. Бірақ ағасы қармақ кигізе бастағанда, жігіт бетінен күрт өзгеріп шабуылға шығады. Ол Бартты тұншықтыра бастайды. Осыны көрген Виктория дабыл қағып, Сэм шкафтан шығып кетеді де, Дэнниге тоқтауға жалынады. Ол Барт оның анасын өлтірді деп жауап береді. Сонда қарт жігітке оның Барт сияқты емес екендігін айтып, және оған ұқсамауы керектігін айтады. Дэнни жаманды босатып жібереді.
бірақ сонда Барт кенет оны бастайды. Ол анасы туралы сұмдық нәрселерді айтады да Дэннидің әрдайым ит және кісі өлтіруші болып қалатынын айтады. Сэм күлі құмыраға жүгіріп, оны Барттың басына жарады. Бірнеше ай өтті. Сэм мен Дэнни Нью-Йорктегі Карнеги холлында отырып, Викторияны сахнаға шақырады. Және ол өз өнерін Дэнниге арнайды. Содан кейін Моцарттың сонатасын орындайды. Бір кезде анасы ойнаған шығарманы естіген Дэнни қуаныштан жылайды.